Бір жарым миллион адам жұмыспен қамтылып, 700 мың кәсіпкерге салықтық жеңілдік жасалды. Бүгін өкімет елдің өткен жылғы экономикалық әлеуметтік дамуы мен республикалық бюджеттің атқарылуын қорытындылады. Оған сай көрсеткіштер жыл басында айтарлықтай төмендегенімен соңына қарай оң динамика байқалады. Мәселен, өңдеу өнеркәсібінде 3,9, фармацевтикада 47, машина жасауда 16,3, жеңіл өнеркәсіпте 15%-ға өсім бар. Ал құрылыс көлемі 11,2%-ге артып, биыл 15,3 миллион шаршы метр үй пайдалануға берілді. 2020 жыл күрделі болды, бірақ барлық сын-қатерлерді дер кезінде қабылданған нақты шаралардың арқасында еңсердік. Қазіргі жаһандық экономикалық жағдайда Қазақстанның тұрақты әлеуметтік экономикалық дамуын қамтамасыз ету партияның өзгерістер жолы әркімге лайықты өмір сайлау алды бағдарламасы тиімді іске асыру арқылы қамтамасыз ету керек. Осының арқасында ең бастысы халықтың өмір сүру сапасын жақсартып, әл-ауқатын арттыруға жағдай жасалынды. Жыл қорытындысы бойынша қызмет көрсету саласында 5,6%, ал сыртқы сауда айналымында 14% шамасында төмендеу бар. Бірақ эпидахуал тұрақтанып, қазіргі жағдай жақсарып келеді, дейді премьер. Сондай-ақ Мамин өкіметтің дағдарыс жағдайында экономиканың тұрақтылығын қамтамасыз ету жөніндегі шараларының тиімділігін халықаралық қаржы институттары жоғары бағалағанын жеткізді. Ал алдағы уақытта міндеттер президент Қасым-Жомарт Тоқаевтың қатысуымен өтетін өкіметтің кеңейтілген отырысында қаралады, деді премьер-министр.